Қазақстан әлемдік Doing Business рейтингінде соңғы 10 жылда 64-ші орыннан 36-шы орынға көтерілді деп қанша мақтасақ та, 5 жылда Атамекен кәсіпкерлер палатасына бизнесмендер тарапынан 23.500 шағым түсіпті. Ал солардың көп бөлігі заңдық көмек сұраған. Кеше үкімет отырысында елге инвестиция тарту мәселесі кең талқыланып еді. Бүгін Алматыда шетелдік инвесторлардың құқығын көмек көрсету жайы сөз болды. Бар қаржысын өзге елге апарып бизнес жүргізген кез келген инвестор капитал мен жеке басының қауіпсіздігін алаңдайды. Мемлекет тарапынан заңдық қолдау мен кепілдік күтеді. Ал бизнеске кедергі болып қауіп төнсе, өзге инвесторларда үркетіні заңды. Мысалы, Қазақстанға 250 миллион доллар инвестиция құйған Coca-Cola компаниясы соңғы 2 жылды соттасумен өткізіпті. Наблюдалось нарушение права. Біздің өнімнің сауда белгісіне қатысты заң бұзушылық болды. Өзге компания біз өндіретін сусынға ұқсас өнім шығарған. Уақыт соттастық, тек жоғарғы сот шешіп берді. Біз сияқты инвесторлар өзің Қазақстанда жайлы сезінсе, ол өзге инвесторларға да ой салады. Тіпті түрлі тексерулерде кәсіпкерлерге жайсыздық тудырады, бірақ Атамекен өкілдері ондай тексерулер азайды дейді. 2016 жылы 101 мың болса, 2017-те 81 мыңға кеміген. Биыл тағы 30% азаяды екен. Ал инвесторларды қамқорлығына алған мекеменің бірі жемқорлыққа қарсы күрес басқармасына жыл басынан 8 шағым түскен. Инвесторлардың шағымдары көбіне жаңағы көші-қон қызметіне болды. Себебі ол жақта деген заңның қайшылықтары бар бір-біріне деген. Сол заңның қайшылықтарын біз орталық агенттікке жолдадық, соны деген түзету үшін. Шетелдіктер тілдік мәселеге де заңдық көмек сұрайды. Мысалы, қытайлық кәсіпкерлер құжаттардың қытай тілінде де жүргізілуін талап етеді. Ал жыл басынан 7,5 триллион инвестиция тарттық деген министр Жеңіс Қасымбек тағы бір мемлекеттік қор құруды ұсынды. Бірақ сарапшылар оны сәтсіз дейді. Тікелей инвестицияның мемлекеттік қорын құру пайдасыз идея, оның себептері де бар. Біріншіден, бұған дейінгі инвестициялық қор жұмысы сәтсіз болды. Екіншіден, қазіргі мемлекеттік жүйеде инвестициямен дұрыс жұмыс жасау қиын. Үшіншіден, тікелей инвестиция өз мемлекетімізден емес, шетелдік инвестордан келеді. Ал сол қаржыға осы елде өндіріс орнын ашып, өнім шығарса тікелей шетелдік инвестиция саналады. Инвесторлармен құқықтық дау туғанда ол іс жоғарғы сотта қаралады. Ол үшін арнайы сот алқасы құрылған. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.